Зейнет жасын 61-ден 58-ге төмендетуді талап еткен бір тобана бүгін еңбек министрлігінің алдына жиналды. Басым бөлігі қара жұмыс істейтін әйелдер 50-ден кейін еңбек етудің қиын екенін айтады. Бейнетіміздің зейнетін көреміз деген шақта күннің ыстық суығына қарамай нәпақа табуға мәжбүрміз дейді. Осыған дейін әйелдердің зейнетке шығу жасын 58-де қалдыру туралы арнайы петиция да жарияланған еді. Әлеуметтік желі арқылы тараған бұл үндеуге бас аяғы 35 мың әйел қол қойған. Ал еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Назгүл Сағындықова пандемия кезінде халықтың әсіресе әйелдердің денсаулық көрсеткіші төмендеп, өмір сүру ұзақтығының қысқарғанын айтады. Сондықтан президент жолдауына сәйкес 2028 жылға дейін зейнет жасы 61 жас деңгейінде қалады.